Қайырлы күн, басты ақпарат арнауы жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, сурдо аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Елбасы Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев ақордада бірқатар тұлғаларға жоғарғы әскери және арнаулы атақтар мен сыныптық шендер табыстады. Генерал шенін алғандардың өзі 22. Президент еліміз ширек ғасырдан астам уақыт ішінде антқа берік, аманатқа адал айбынды армиямызды жасақтағанымызды атап өтті. Бүгінде әскери әлеует нығайып келеді, ал ер жүрек сарбаздар қастерлі тәуелсіздігіміздің қорғаны бола білді. Бола білетті. Нұрсұлтан Назарбаев осыған мән бере келе, мүлтіксіз еңбегімен ерекшеленген бүгінгі күннің қаһармандарын құттықтап, әрмен қарайда өскелең ұрпаққа өнеге бола беретіндеріне сенім білдірді. Құрметті қарулы күштерінің саласында жұмыс істейтін, құқық қорғау саласында жұмыс істейтін біздің азаматтар, құрметті қауым, сардарлар мен сарбаздар, баршаңызды келе жатқан отан қорғаушылар күнімен және ұлы жеңістің мерекесімен шын жүрегімнен құттықтаймын. Қатар аталған осы қос мерекенің алдында әр уақытта бас қолбасшы ретінде жоғарғы дәрежелі шендер менен атақтарды және марапаттауды жасайтын өздеріңіз білесіздер. Ерлік пен патриотизмді дәріптейтін осы айтулы күндер биыл Астананың 20 жылдық мерекесіне тура келіп отыр. Қазақта елді қорғау ердің ісі, ерді қолдау елдің ісі деген қанатты сөз бар. Сондықтан мен бүгін сіздерге жетістіктеріңіз үшін, үздік еткен қызметтеріңіз үшін халыққа арнаулы атақтар менен жоғарғы шендерді тапсырғалы отырмын. Осымен қатар мінсіз әскери қызметімен ерен еңбегіменен ерекшеленген азаматтарға еліміздің жоғарғы орден медальдарын тапсырғалы отырмын. Ұраны бар елдің ұланы бар деген ұйтқылы берік ұланның мерейлі мерекеміз әскери әлеуетінің нығайтып келеді. Бахадүр бабалардың ерен еңбегінің егемен елдің ерлері лайықты жалғастыруда деп айтуға болады. Бүгін бір топ азаматтардың жоғарғы наградаларменен марапатталуы соның айқын дәлелі. Мен осы марапаттауға келе жатқанда ойландым, 74 жыл Совет одағының астында болғанда қай адамға генерал тапсырылды. Бүгін бір күннің ішінде 22 атақ берейін деп отырмын. Бір күннің ішінде. Тәуелсіздік алған кезде елдің әскерін басқаратын бір генерал іздеп жалғыз Нұрмағамбетовті тапқан болатынмын. Естеріңнен шығармаңдар осыны еш уақытта. Ел болғаннан кейін, тәуелсіздік Қазақстан болғаннан кейін өз бас қолбасшысы өз қолынан сендерге осындай атақ береді. Себебі генерал атағы деген ол ең жоғарғы қызметтеріңді бағалау бір жағынан. Оқалы киім киген азаматтардың ең жоғарғы бақыты, қуанышы, бала шағаңның, семьяңның қуанышы. Соны ешқашан ұмытпасыңдар деп ойлаймын. Ерекше ерлігімен көзге түскен әскерлер де бүгін елбасының қолынан айбын, даңқ ордендерімен жауынгерлік ерлігі үшін және ерлігі үшін медальдарын алды. Олардың бірі өз өмірін қатерге тігіп, аса қауіпті қылмыскерлерді ұстаса, енді бірі екі баланы өрттен құтқарған. Тағы бірі әскери ұшақ апатқа ұшырап бара жатқан кезде қырағылық танытып, жылдам әрекет етудің арқасында адам өмірін ажалдан арашалап қалған. Аса құрметті елбасы, бүгін бізге сіздің қолыңыздан ең үлкен әскери офицер атағын алу ол үлкен құрмет. Біздің отанымыздың қорғаныс саласын нығайтуда және бейбітшілік өмірімізді сақтауда қызмет жасап жүрген офицерлерді бағалағаныңызға алғысымыз шексіз. Сізге сіздің сеніміңізді ақтаймыз. Осы жаңа айтып өттіңіз, осыдан бірер жыл бұрын мен сізге айтқан болатын сіздің тілектер бригада командирі болды деп. Міне бүгін алдыңызда мен қолбасшы болып генерал атағын алып тұрмын. Аса мәртебелі жоғарғы бас қолбасшы мырза, отан қорғаушы күні қарсаңында сізді қарулы күштердің жеке құрама атынан айтулы кәсіби мерекемен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіз. Бүгін отан алдында қызметімізді бағалап, сіздің қолыңыздан мемлекеттік награда алу біз үшін үлкен бақ. Сіздің саясатыңыздың арқасында қарулы күштер бейбіт заманда дамып, кәсіби шебер армияға айналды. Елімізде де халықаралық аренада да биік шыңдарды бағындыра білдік. Сол жетістіктер үшін сізге алғысымыз шексіз.
Әскери қызметкерлер мереке қарсаңында мемлекет басшысының қолына марапат алып жатса, ал жас жігіттердің бір сарасы, яғни 40 жігіт бүгін Астанадан әскер қатарына аттанды. Сарбаздар отан алдындағы борышын шығыс өңірлік қолбасшылығының бөлімшелерінде өтейді. Ел қорғауға бекінген сардарларды жақындарымен қатар біздің тілшілеріміз де шығарып салды. Сап түзеген сайып қырандар, салтанатты шеру, сәні келіскен бұл шара әскер қатарын аттанып бара жатқан жігіттердің рухын асқақтатып, жігерін жаныса керекті. Хош, отан алдындағы борышын өтеуге бел буған бозбаланың бірі Бақдәулет Сәлімбаев. Ол елді әуеден қорғамақ. Қазақстанның әр азаматының борышы ел қорғау болғандықтан, мен өз борышымды өтеп келуге Шығыс Қазақстан облысы әуе қорғаныс күштеріне баруға баратырмын және өз борышымды өтеп келуге дайынмын. Әскерилер мылтықпен өнер көрсетті, иттің көмегімен қарақшылар тұстады, қоян қолтық ұрыспен жауды талқандады. Мұның бәрі арнайы нұсқауға сай дайындалған бағдарлама, олда болса кейінгі буынға үлгі. Астана қаласынан осы көктемде 800 азаматты әскери қызметке атқаруды жоспарлап отырмыз. Оның 360-ы әскери бөлімдерге жөнелтіп үлгердік. Шекара қызметі мен мемлекеттік күзет қызметін әскери бөлімдерін толықтыруды аяқтадық. Бұл күндері 440 азаматты қарулы күштерменен ұлттық ұланымыздың қатарына жөнелту жұмыстарын жасап жатырмыз. Жалпы осы көктемде Астанадан әскер қатарына шақырылған жігіттердің 8% денсаулығына байланысты жарамыз деп танылған. Бір қуанарлығы, соңғы кезде отан алдындағы борышын өтеуден жалтыратындар қатары азайып келеді екен. Себебі қазір патриоттық бағыттағы жұмыстарға барынша екпін берілген. Ал елордада наурыздың 15-сінде басталған әскерге шақыру науқаны маусымның 30-ына дейін жалғаспақ. Қорған Төреқожа, Ермекен Жімбек, Хабар 24, Астана. Елбасы Қазақстан халықтар ассамблеясының 26-шы сессиясында дін істері және азаматтық қоғам министріне Нұр Отан партиясы мен Қазақстан халықтар ассамблеясына рухани жаңғыру бағдарламасын және әлеуметтік бастамаларды алға жылжыту бойынша ғылыми ағартушылық бағыттағы жаңа жобаны әзірлеуді тапсырған болатын. Бүгін сол ведомстволардың басшылары бас қосып, елбасының тапсырмасын орындау бойынша бірқатар мәселелерді талқылады. Дін істері және азаматтық қоғам министрі Дархан Қалетаев алға қойылған міндеттерді орындау үшін барлық мүдделі тараптардың күшін біріктіре отырып, жастар мен 100 жаңа есім жобасының қатысушыларын жұмылдыру керек екенін айтты. Жоспарды жүзеге асыруға қазақ халқының тарихы мен мәдениетін танытуға бағытталған жаңа жоба қолға алынбақ. Тараптар оның қандай жоба екенін келесі кездесуде, яғни 15 мамыр күні жариялайтындарын айтты. Рухани жаңғырудың жобалары, жаңағы бес бастама, әлеуметтік бастама халыққа қай тұрғыда жетті. Осы ойлардың жетуі, сондықтан қайтадан қайтуы біздің билік пен халықтың ортасындағы бір ұстамаларды, сосы біздің министрліктің өзінің құзыретінде, сол жағынан біз жұмыстарды атқаруға дайынбыз. 17 мамыр Астана экономикалық форумы барысында Еуразиялық экономикалық одақ пен Иран арасында еркін сауда аймағына байланысты уақытша келісімге қол қойылады. Үкімет үйінде өткен жиын барысында ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов осылай деді. Оның айтуынша, жаңа келісім отандық бизнеске айтарлықтай жеңілдіктер бермек. Естеріңізге сала кетейік, Еуразиялық экономикалық одақ құрамына Қазақстан, Қырғызстан, Ресей, Беларусь және Армения елдері кіреді. Мы эту позицию очень тщательно. Біз тауар түрлерін бизнес өкілдерімен жан-жақты қарастырып белгіледік. Агроөнеркәсіп өндіріс саласы да назарға алынды. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқа да кәсіпорындар үшін тиімді тұстарын дамытуға барынша тырысамыз. Жахан жаңалықтарым. Иранның Ясудж қаласынан 11 шақырым қашықтықта 5.3 балдық жер сілкінісі болды. Табиғи апаттан зардап шеккендер саны 130-дан асты. Тұрғындарға дереу көмек көрсетіліп, жақын аймақтағы ауруханаларға жеткізілді. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының мәлімдеуінше, жер дүмпуі қала инфрақұрылымы мен электр желісіне біршама материалдық шығын әкелген. Чехияның оңтүстігінде екі жолаушылар пойызы соқтығысты. Оқыс оқиға жергілікті уақыт бойынша сағат 9-да Ческа Крумова станциясында болды. Пойыздарда сол мезетте 50 жолаушы отырыпты. Салдарынан 14 адам зардап шекті. Олардың арасында кәмелетке толмаған балалар да бар. Ал ауыр халдегі екі адамды ауруханаға тікұшақпен жеткізуге тура келген. Оқиға болған жерде іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр.
Сирияда Ресейдің Су-30 СМ әскери ұшағы апатқа ұшырап, екі ұшқышта көз жұмды. Оқиға жерорта теңіздің үстінде болды. Ұшақ Хмеймим мәуе базасынан ұшып шыққан соң кенеттен төмен құлдилап құлаған. Алдын ала мәліметке қарағанда төтенше оқиға әуе көлігінің қозғалтқышына құс түсіп кетуінен болуы мүмкін. Себебі ұшақ жерден атқыланбаған. Қазір тергеу жүріп жатыр. Ал Испаниядағы ЭТА бастық ланкестік ұйымы өзінің таралатыны туралы мәлімдеді. Қарулы топтың бұл туралы ресми хаты жергілікті ақпарат құралдарының бірінде жарық көрдім. Онда ланкестік ұйым барлық құрылымын таратып, саяси әрекетін доғаратынын айтқан. Алайда Испания ішкі істер министрі Хуан Игнасио Сойда ланкестермен күресті жалғастыра беретінін хабарлады. Оның айтуынша ЭТА өзінің терактілері үшін жауап беруі тиіс. Айта кетейік, ЭТА немесе басқтер гелі және бостандық деп аталатын бұл ұйым 1959 жылы құрылған. Қарлы топ Испанияның солтүстігі мен Францияның оңтүстік-шығысында дербес бастықтер елін құруды мақсат еткен. Содан бері олардың қолынан 800-ден астам адам опат болған. Бұл топ тек 2011 жылы қарулы күресін тоқтатқанын жариялады. Бірақ испан үкіметі ланкестермен келіссөз жүргізуден бас тартты. Басарылмас дауға қалған Кембридж аналитика компаниясының Ұлыбританиядағы бөлімшесі жабылады. Сондай-ақ Нью-Йорктегі филиалда құжаттарын жинақтай бастаған. Бұл компания 2016 жылы АКШ президентін сайлау науқанда әлеуметтік желілер арқылы Дональд Трампты жарнамалаумен айналысқан. Кейін осы істі жүргізу барысында Facebook қолданушыларының жеке мәліметтерін заңсыз пайдаланды деп басы дауға қалды. Компанияның өзі жабылып жатса да қызметкерлер ешкімнің алажыбын аттамадық деп ақталып отыр. Оның негізін қалаушылардың бірі Найджел Оукстың айтуынша, соңғы айларда компанияның ізіне түсіп қаралмақ болғандар көп екен. Ал мекеме қызметінің аққарасын тексеріп жатқан Ұлыбритания парламенті оның жабылуы Кембридж аналитикқа қатысты тергеу жұмыстарына кедергі келтірмеуі қажет деп дейді. Сондай-ақ осыны сылтауратып, маңызды құжаттарды жойып жібермеуді ескертті. Well, we've got to make sure that this is not an attempt to run and hide. Компания филиалдарын жабу арқылы айғақтарды жойып, жіті тергеуден құтылуды көздеп отырған болуы да мүмкін. Сондықтан ол жабылғанымен жауапты адамдарға қатысты тергеу жалғасады. Анық қанығына көз жеткізуіміз керек. Заңды бұзғандар бұл жерден сытылып, ертең басқа жерден өзгеше компания ашып алуы да ғажап емес. Оңтүстік Қазақстан облысының Төлебе ауданында 12 су қоймасын қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Биыл қайта жөндеуден өткен 4 су қоймасы іске қосылды. Олардың әрқайсысында 500 мың текше метрден су сақтаулы тұр. Бұл аудандағы суғармалы жерлердің көлемін 700 гектарға ұлғайтуға мүмкіндік береді. Мына су қоймасы ширек ғасырдан кейін алғаш рет суға толтырылып отыр. Ұзақ уақыт бойы қараусыз қалғандықтан табаны қоқыс пен лайға толып қалған. 85-86 жылдардан кейін қалып кеткен тоғандар тұғын. Осы тоғандардың барлығын біз тазалап, лай ұйықтан кейбір жерлері 10-15 метрге шейін лай ұйық ағаш басып кеткен тұғын. Бәрін тазалап, декабрьден бастап жерге су жинауы басталды. Төлеби ауданында 12 су сақтау қоймасы бар. Биыл соның 2 миллион текше метр су сиятын 4-ті қайта қалпына келтіріліп, қолданысқа берілді. Оған жергілікті бюджеттен 36 миллион теңге қаржы жұмсалған. 4 су қоймасы бұрын жекешеленіп кеткен, мемлекет меншікке қайтарып алдық. Бүгінде 2000 кубтан аса су қоймасы мына біздің су қоймамызда сақтаулы тұр. Енді осыдан таудан келетін 12 шақырым каналдардың барлығын бізге жөндеуден жасап жатырмыз, өткіздік. Сонымен қатар жобалық сметалық құжаттарына облыстық бюджеттен қазір бізге көмек беріліп жатыр 5 каналымызға. Жалпы ауданда 74 канал бар. Осыдан ретке келтіретін болсақ, біз 20 мың гектар жерден асыл жерді суландыруға қол жеткізетін боламыз. Бұрын тек бидай егілген жергілікті шаруалар енді қалағанша көкөніс егіп табысқа кенелмек. Бассыз судан тарықпайтын болдық деп алақандарын сықылап отыр. Мәселен, 30 жылдан бері диқаншылықпен айналысып келе жатқан Қамытбек Үсіпбековтің 8 гектар жері бар. Бұрын су болмағандықтан тек жоңышқа егіп тастайтын. Енді ол да картоп, қызанақ, қияр егіп жерлестерін отандық көкөніспен қамтымақ. Мына көкөніс егсек, жастар жұмыспен қамтылар еді. Қызылша, қияр, жүгері. Солар дегі мына Қаусардың суы дайын, соны егіп неғысақ жасар күрінсі қантылар еді. Оның пайдасы 4-5 есе жоңышқа бидай мақсардан көріп 4-5 есе пайдасы олар еді. Алдағы 2 жылда тағы да 8 су қоймасы қалпына келтірілмек. Бұл аудандағы суғармалы жердің көлемін 2000 гектарға ұлғайтып, барлық ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерді сумен қамтуға мүмкіндік береді.
Жандош Мабек, Нурмахан Мусатов, Нурмахан Бекмурат, хабар 24, оңтүстік Қазақстан облысынан. Дәл осы оңтүстік Қазақстан облысының Төлеби ауданы алдағы 5 жылда электрқуатымен толық қамтылады. Қазір осы мақсатта 7 ауқымды жоба жүзеге асырылып жатыр. Атап айтсақ, Сайрам су мен Қасқасу өзенінің бойында 6 шағын су электр станциясы бой көтереді. Алдағы 42 айында қуаттылығы 5 мегаватт, құны 1,5 миллиард теңге болатын алғашқы су электр станциясының құрылысын аяқтау жоспарланып отыр. Оның инфрақұрылымына мемлекет тарапынан 280 миллион теңге қаржы бөлінген. Сонымен қатар биыл аудан орталығы Ленгер қаласында қуаттылығы 10 мегаватт болатын күн электр станциясының құрылысы басталады. Сонда барлығы 7 электр станциясы сағатына 25 мегаватт электр қуатын өндіріп, ауданды электр энергиясына деген тәуелділіктен арылтатын болады. Кейінгі 5 жылдың ішінде өнеркәсіп өнімі шамамен 4 еседе өсті. Биылғы жылы 30 миллиардқа жақын өнім өндіріледі. Бұның бәрі әрине сол энергияны көп талап ететін салалар. Жалпы біздің тау өзендерінен шамамен 25 мегаватт қуаттылықпен энергия алуға мүмкіндік бар екенін анықталып отыр қазіргі таңда. Бұл 25 мегаватт біздің ауданның осы кейінгі кезде өскен электрге деген жаңа мұқтаждығын толық жабатынға сенімдіміз. Жалпы жер бетінің 13%, яғни 1 миллиард халық бүгінде электр жарығынсыз өмір сүруде екен. Және жартысынан көбі Африка мен Азия елдерінде мекен ететін жұрт. Жарықсыз күн көріп жүрген жандардың 87% ауылдық аймақтарда тұрып жатыр. Бұл жайында Дүниежүзілік банктің жыл сайынғы баяндамасында айтылды. Әлем алдындағы ортақ мақсат 2030 жылға дейін электр энергиясы көзін бүкіл әлемге қолжетімді ету. Алайда қазіргі көрсеткіштер көңіл көншітпейді. Ал мамандардың айтуынша 2030 жылға қарай 674 миллион адам әлі де май шамның көмегіне жүгіне бермек. Маңғыстау облысында қоршаған ортаға орасан залал келтірген компанияларға 44 миллион теңге айыппұл салынды. Өңірдегі өндіріс ошақтарын тексерген экология департаментінің қызметкерлері 4 айдың ішінде 58 заң бұзушылықты анықтаған. Экология талаптарын сақтамағандардың басым бөлігі мұнай-газ компаниялары. Қарағай ауданындағы мұнай қалдықтарын залалсыздандырумен айналысатын мекеме 10 жыл бойы негізгі қызметін мүлде атқармапты. Осының салдарынан елді мекендерге жақын жатқан алаңға 15 мың тонна мұнай қалдығы жинақталған. Зиянды заттар жерді ластап ауаға таралуда. Жақында соттың шешімімен серіктестік басшыларына полигонды тез арада тазалау міндеттелді. Тексеріс қорытысымен олар өз жұмыстарына өте жауапсыздықпен қарайтындығы айқындалды. Өйткені өз полигонда тұрған мұнай қалдықтарын утилизация жұмыстарын мүлде жүргізбеген анықталды. Департаменттің шешімімен сот органдарына жүгіну арқылы жаңа аталған мекеменің жұмысын тоқтатты. Қазіргі кезде сот шешімі заңды күшіне енген. Сонымен қатар қоршаған ортаға келтірген залал үшін 651 миллион теңгеге айыппұл нұсқама берілді. Ақтөбеде 200 мың түп ағаш, 1 миллион тал гүл егіледі. Қазір қалада әр апта сайын сенбіліктер ұйымдастырылып, ағаш отырғызу жұмыстары басталып кетті. Өткен жылдың күз айларында 645 түп қалған жапырақты ағаш пен 2000-ға жуық тал егілген еді. Әсіресе жаңа шағын аудандарға жасыл желек молынан отырғызылып жатыр. Одан бөлек қала маңындағы ауылдық округтер 6000 түп ағаш егіп өз үлестерін қосты. Бұрындары қалада күй талғамайтын қарағаш көп егілетін. Оның шығымы да 95% құраған. Соңғы жылдары шырша үйеңкі шаған отырғызыла бастады. Өткен жылы 200 мың шаршы метр аумаққа гүл егілсе, биыл ол алқап 4 есеге көбейді. Одан бөлек ағаш, тал мен гүлді жергілікті кәсіпорындар өздері өсіре бастады. Бүгін Алматы жұртшылығы қазақ тілі білімінің тау тұлғасы Шора Шамғалиұлы Сарыбаевты соңғы сапарға шығарып салды. Академик Шора Сарыбаев 94 жасқа қараған шағында өмірден озды. Марқұммен қоштасу жиынына үзеңгілес достары, замандастары мен әріптестері жиналды. Шора Шамғалиұлы бар ғұмырын ана тілі ғылымына арнап, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтында 60 жылда еңбек етті. Жалпы 300-ге жуық ғылыми мақалалары, оқулықтары мен монографиялары жарық көрген. Ұлағатты ұстаз мыңдаған шәкірт тәрбиелеген. Ғылымдағы ерен еңбегі ескеріліп, орден медальдармен марапатталған. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Спорт жаңалықтарымен әріптесім Аслан Қаженов таныстыратын болады. Қайырлы кеш, Аслан, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы кеш, Марал, рахмет. Армысыз көрермендер.
Қазақ күресінен Алматы барысы турнирінің жеңімпазы анықталды. Қаланың 8 ауданынан келген Сентур Минатайын балуандардың ішінен Дәурен Нұралиновтың бағы жанды. Ол финалда Алматының былтырғы барысы Руслан Әбдіразақовтың алдын орады. Толығырақ тілші материалында. Мереке күні балуаншылық атындағы спорт сарайында көрермендер көп болған жоқ демесеңіз, Алматы барысы өте тартысты өтті. Іріктеу кезеңінде ірілік танытқан 24 балуан боз көлемде барша белгілерін паш етті. Өткен жылы көрермендер көзайым атанған Аманғали Жартыбаев биылда жарысты өте сәтті бастады. Алғашқы белдесуінде қарсыласын алып ұрған Аманғали бас жүлдеден басты үміткерлердің бірі болған. Алдымда енді Руслан Абдразақов деген батырымыз тұр. Ол жігіт өте шебер, жоғары жігіт. Қазақстан барысында біраз үшінші орын, бірінші екінші орын алған. Былтырғы біз осы Алматы барысының жеңімпазы. Енді көреміз, намысқа тырысып күресеміз, қолдан келген бәрін жасаймыз. Атақты самбошы Сәлкен Жартыбаевтың ұлы барысқа қарсы барын салды, бірақ тәжірибелі қарсыласынан айласын асыра алған жоқ. Өткен жылы қаладан қарсылас таппай, алтын белбеуге иеліккен Руслан Әбдіразақов биылғы жарысқа да бабында келіпті. Руслан шешуші белдесуде Дәурен Нұралиновпен кездесті. Екі мықтының жолы өткен жылы да түйіскен болатын. Сол кезде Әбдіразақовтың бағы жанса, енді Дәуреннің асық алтысынан тұрды. Бұл Дәурен бізде былтыр Алматы қаласының сабында өнер көрсетті. Былтырдан бастап, әрине былтыр Алматы атынан Қазақстан барысына қатысты. Бұл Абдразақов екеуі ақтық сайыста өнер көрсетіп, екеуі қатысқан болатын. Бірақ екеуі бір кезге кездесіп, екеуі бір уақытта кездесіп, нағыз оның өнерін байқамай қалғанбыз. Биыл бізде үш балуанымыз жалпы қазақ күресінің құрама командасында емес, дзюдо күресінің де құрама командасында. Елдар Насиевті жеңген Жайдар Сайлаубаевқа үшінші орын бұйырды. Алматы барысы атанған Дәурен Нұралинов алтын белбеумен қоса темір тұлпарға иелік етті. Ал Руслан Әбдіразақов 300 мың, ал Жайдар Сайлаубаев 100 мың теңге сыйақы алды. Енді Руслан мен Дәурен шілдеде Астанада өтетін Қазақстан барысында Алматы намысын қорғайды. Жандос Айтбайұлы, Қанат Қаматаев, Хабар 24, Алматыдан. 5-6 мамыр күндері Алматыдағы Достық спорт кешенінде спорттық және жауынгерлік самбодан айтулы жарыс өтеді. Жеңіс күні мерекесіне орай ұйымдастырылып отырған республикалық турнирге кілі мықтылар келмек. Ашық турнир болғандықтан Тәжікстан мен Өзбекстан және Ресей мен Беларусь самбошыларда бақ сынауға бел буып отыр. Қырғыздар 2-1 команда жасақтап жатыр. Қазақ елінің намысын талайсында асылған спортшылар қорғайды. Атап айтар болсақ, жауынгерлік самбодан әлемнің 2 дүркін қола жүлдегері Нұргелді Қиялбеков пен жақында ғана ел біріншілігінде көзге түскен Батыр Мұқатаевтардың аянып қалмасы анық. Болашағынан зор үміт күттірген Мирас Бауберіков пен Самат Сағатбеков секілді жастарымыздың да көсілетін кез осы. Қазақша күрестен қарсылас таппай жүрген Төленбай Қасымхан мен Ниетбай Дәулеттерде оң жамбасқа келетінін кешірмейді. Қысқасы, спортшыларымыз қазір қызу дайындалып жатыр. Әскери самбода да және спортивный самбода да балаларымыз өте мықты. Бірінші, екінші, үшінші орын аламыз ба деген үміттеміз. Мынау Қырғызстанның командасы боевой самбодан, жауынгерлік самбодан өте мықты, Өзбекстан өте мықты, Ресей мықты қазір. Жарыс бұрын соңғы болмаған, өте үлкен жарыс, рухани жаңғыру аясында совет генералов дейді, соларға арналған өте мықты жарыс. Ливерпуль УЕФА Чемпиондар Лигасының финалына жолдама алды. Юрген Клопп шәкірттері Римде жергілікті Ромадан жеңіліп қалды. Бірақ Энфилд стадионында соғылған 5 голдың арқасында жарысты жалғастыруға мүмкіндік алды. Яғни бір апта бұрын Ливерпуль өз алаңында Ромадан 5-2 есебімен басым түскен еді. Ал осы жолы қарымта матчта 4-2 есебі тіркелді. Осылайша енді Юрген Клопп шәкірттері Киевте Реалмен Чемпиондар Лигасының бас жүлдесін сарапқа салады. With a big compliment for Rome. Жанкүйеріміз Шон Коксқа деген ойыншылардың құрметі финалға берілер жолдаманы жұлып алуға негіз болып дедім. Ол ауырып жатыр. Жігіттерге айттым. Шон үшін жанымызды салайық деп. Я, жолымыз болды. Рома сансыратып жіберді. Дегенмен финалдамыз. Ол кезде босаңсуға мүлде болмайды. Сәттілік көмектесті. Енді ойлануға тура келеді. Командам психологиялық тұрғыда керемет жетістікке қол жеткізді деп айталамын. Омтылыста да мін жоқ. Бірінші таймда 2 рет қателестік. Соның есебінен мәселені түпкілікті шеше алмадық. Ливерпуль мықты команда. Оған дауым жоқ. Бүгінгі бар спорт ақпараттары осындай. Келесі кездескенше сау болыңыз.